Алтай волейбол клубы Азия чемпионатын жеңіспен бастады. Ярослав Антоновтың шәкірттері 5 партияға созылған тартысты тегетіресте Тайпейдің Тайван Пауэр командасынан басым түсті. Ойын турнир қожайындары үшін сәтсіз басталған. Біраз қобалжыған Алтай арулары бірінші сетте 21-25 есебімен қарсыласқа есе жіберді. Екінші және үшінші партияларды өз пайдасына шешсе де жергілікті волейболшылардың ойын өрнегі көпшіліктің көңілінен шықпаса керек. Көп қателік жасап, аласа бойлы тайпейліктердің қорғанысын бұзу қиынға соқты. Төртінші кезеңде жеңіске жеткен Тайван Пауэр ойынды тайбрейкке созған. Алма кезек табыспен өткен шешуші сетте 15-11 есебімен біздің волейболшыларымыз жеңісті шұлып алды. Алтай сапынан ең көп ұпай жинаған Кристина Аникинова, оның еншісінде 19 ұпай. Команда көшбасшыларының бірі Сана Анарқұлова 17 ұпай еншіледі. Тайпейдің осал қарсылас еместігін білгенбіз. Бойлары биік болмаса да қорғаныста өте мықты ойнайды. Мұндай командалармен ойнау қашанда қиын. Өз ойын өрнегіміз де ойдағыдай болған жоқ. Бірінші кездесу болғандықтан ба біраз толқыныс бар. Бір-бірімізді түсіне алмаған сияқтымыз. Бұл матчта Алтай сапына жаңадан қосылған сербиялық легионерлер өз деңгейінде өнер көрсете алмады. Олимпиада ойындарының күміс жүлдегері Йована Бракочевич бірінші партияда ғана ойнап, жарақатына байланысты ойынның қалған бөлігінде командасына қол ұшын бере алмады. Сондай-ақ Баяна Радулович те жартып ойнаған жоқ. Командадан мұндай ойын күткен жоқпын. Негізгі құрамдағы волейболшылардың өзі көп қателесті. Жаттығуда бәрі басқаша болатын. Осы қателіктер үшін жұмыс істейміз. Бәрі де өз қолымызда. Ойынға мүлдем көңілім толмады. Алдағы кездесулерде өз ойын өрдегімізді табамыз деп ойлаймын. Осылайша 2 ұпайға қанағат қылған Алтай клубы А тобында Таиландтың Supreme командасын алға жіберіп 2-орынға жайғасты. Бүгін аталған қос қарсылас өзара мықтыны анықтайды.